бисмиллахи асхабихи ажмаин. құрметті тыңдарман қауым біз имам шейх ибн баздың аллах оның рахымына бөлесін бүкіл мұсылман үмметіне арналған маңызды сабақтаратты жоудауын жолдауын оқуды жалғастырамыз әрі біз бүгін шейх ибн баздың мұхаммаду яғни мұхаммад аллахтың елшісі көәлігі нені білдіретінін жайлы түсіндірмесімен танысамыз әрі ибн ибнбас аллах оның рахымына бөлесін былай дейді мұхаммаду расулулла мұхаммад аллахтың елшісі деген куәліктің мағынасы оның саллалаху алейхи уассалам бұйрықтарына мойынсұну ол хабарлаған нәрсенің ақиқат екеніне мығым сену ол тыйым салған және қайтарған нәрселерден аулақ болу және аллаһқа тек ұлы және құдіретті аллах пен оның елшісі бекіткендей ғана құлшылық ету екенін түсіндіру түсіндірме мұхаммад аллаһтың елшісі куәлігінің мағынасы құрайш тайпасының хашим руынан шыққан мұхаммад ибн абдулла аса құдіретті әрі ұлы аллаһтың бүкіл жындар мен адамзатқа жіберген елшісі екенін тілмен және жүрекпен растау әрі аллаһ тағалаға тек мұхаммад саллаллаху алейхи уасалам алып келген уахилердің негізінде ғана құлшылық ету керек бұл туралы аллах тағала былай деп айтқан عبده, عالمين, бүкіл әлемдерге бір ескертуші болу үшін өзінің құлына ақиқат пен жалғанды ажырататын құранды түсірген Аллах өте жоғары әл фурқан сүресі алғашқы аят демек бұл куәліктің мағынасы аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам хабарлаған барлық нәрселердің ақиқат екендігін растауымызды ол бұйырған нәрселерді шамамыз жеткенше орындауымызды ол тыйым салған және қайтарған нәрселерден кесімді түрде тыйылуымызды және аллаһқа тек ол өз шариғатында заңдастырып бекіткендей етіп құлшылық етуімізді яғни оның бізге аллаһтың жеткізген дінінде ешқандай ол бұйырмаған және істемеген бидғат ғибадаттарды істемеуімізді қамтиды сондай ақ бұл куәлік пенденің Аллахқа ол иман келтіргендей иман келтірусіз және оған ол құлшылық еткендей құлшылық етусіз оған бұл дүние мен ақырет өмірінде бақыт пен игілік болмайтынына айқын нануын әрі пайғамбарымызды саллаллаху алейхи уассалам өзінен де баласынан да барлық адамдардан да артық сүйуге өзін міндеттеуін және аллах өз елшісін саллаллаху алейхи уасалам оның елшілік миссиясына нұсқайтын мұғжизалармен ол оған берген кәміл біліммен асқақ мінезбен тура жолмен мейіріммен ақиқатпен және оның діні өз құрамына қамтыған діни әрі дүниелік игіліктермен қолдаған сенуін сондай ақ оның ең ұлы мұжизасы бұл өзіне шыншыл хабарларды бұйрықтар мен тыйымдарды қамтыған қасиетті құран екендігіне де иман келтіруін білдіреді бұл куәліктің мағынасы сондай ақ аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи ешбір раббылық әрі құдайлық сипаттарға ие емес екенін әрі ол болмысты басқара алмайтынына сондықтан да оған құлшылық етуге болмайды деп сенуімізді де білдіреді Өткені, ол оған құлшылық етуге рұқсат етілмейтін құл әр оған өтірік жапсыруға болмайтын аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалям демек мұхаммад аллахтың құлы деген сөздер келесідей мағынаны білдіреді оның саллаллаху алейхи уассалам аллаһқа ең жақсы және дұрыс құлшылық екенін және пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уасалам ғибадат жасаудың рұқсат етілмейтіндігін және оның бойында құдайлық пен үстемдік қасиеттерінің жоқтығын аллахқа құл болудың араб тілінде бұл әл убудия деп аталады үш түрі бар бірінші түрі жалпы мағынадағы құлдық бұл құлдық бойсыну аллаһ тағаланың раббылығына негізделген оны мәжбүрлі құлдық деп те атауға болады аллах тағала былай деген дегенкерісінше көктер мен жердегі барлық нәрселер түгелмен оныкі олар түгел оған Өткені өйткені мен оның иелігі мен басқаруында әл бақара сүресі 116 аят яғни жер мен көктегі барлық нәрселер оның болмыстық әмірлеріне еріксіз мәжбүрлі түрде бойсынып құлдық етеді құлдықтың бұл түрі мүминге де кәпірге де қатысты екіншісі ерекше мағынадағы құлдық бұл құлдық аллах тағалаға оның түсірген шариғатын орындау арқылы мойынсұну негізінде орын алады аллах тағала былай деген рахманның құлдары жер бетінде кіші жүретіндер деген әл фұрқан сүресі алпыс үшінші аят құлдықтың бұл түріне Аллах тағалаға құлшылық ететін оның дінін мойындайтын әрбір адам жатады үшінші түр аса ерекше мағынадағы құлдық бойсұну бұл елшілер мен пайғамбарлардың қызметі аллах тағыла былай деген Өзінің hu құлын яғни мұхаммадты бір түнде оған аллаһтың шексіз құдіретімен оның жалғыздығына куәлік болатын аят белгілерімізді яғни мұғжизаларымызды көрсету үшін меккедегі харам мешітінен біз оның айналасын берекелі еткен ақса мешітіне апарған аллах кез келген кемшіліктен пәк шәксіз ол барлық нәрсені естуші әрі білуші әли сра сүресі алғашқы аят әрі осы сүренің үшінші аятында аллах тағала өзінің елшісі нух туралы да иннаху расында ол шүкір етуші құл еді деп айтқан бұндай аса мәртебелі құлдыққа тек аллах тағаланың пайғамбарлары мен елшілері ғана жатады өйткені аллахқа құлшылықта олармен ешкім теңесе алмайды пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам өмірбаянынан үзінділер оның саллаллаху алейхи уассалам аты мен тегі ол мұхаммад ибн абдилла ибн абдулмуталиб ибн хашим хашим құрайш тайпасынан ал құрайштықтар ибраһим пайғамбардың ұлы исмаилдың ұрпағынан болған арабтар оның саллаллаху алейхи уассалам туылуы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам піл жылы рабил аууал айында меккеде дүниеге келген ол 63 жыл өмір сүрді оның қырық жылын пайғамбарлықтан бұрын жиырма үш жылын аллаһтың пайғамбары және елшісі ретінде өмір сүрді ол жетім болған әкесі ол туылмай жатып қайтыс болды алғашында оны атасы абдул қарап бақты ал ол да қайтыс болғаннан кейін оны әкесі жағынан болған көкесі абуталп қамқорлығына алды оның саллаллаху алейхи уаам елшілігі ол барлық жындар мен адамдар нәсіліне жіберілді кімге оның шақыруы жетіп ол оны қабылдамаса ондай адам кәпір болады төртіншісі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам дағуаты. пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жалғыз аллаһқа ғана құлшылық етуге яғни таухидке көркем мінез құлық пен ізгі амалдар жасауға шақырған сондай ақ тағылаға тағалаға серік қосудан яғни көп құдайшылық ширктен жаман мінез құлық пен қиянаттан сақтандырған исра және мираж ол бір түні меккеден әл қудсқа яғни иерусалимге көшірілді содан кейін миғраж оқиғасының барысында жетінші аспанға көтерілді сонда аллах тағала онымен сөйлесіп бес уақыт намазды парыз етіп бекітті пайғамбарымыздың хижра жасау және қайтыс болуы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи меккеден мәдина қаласына көшіп сол жерде қайтыс болып мүминдердің анасы айша анамыздың радиалла анха бөлмесіне жерленді адамдарға уақи жеткізу аллах тағала өз елшісі арқылы дінді кемелдікке жеткізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам уақиды толық жеткізіп өзіне жүктелген міндетті ең кемел үлгіде орындап үмметіне ықыластылық танытып ақиқатты толық жеткізді және аллаһтың жолында шынайы құлшыныс танытты сондықтан да одан кейін ешкімнің бұл дінге үлес қосуға құқығы жоқ пайғамбарымыздың ең маңызды шайқастары жетеу олар бадр ухуд ор шайқасы хайбардың алынуы табук және хунайн шайқасы пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам жеті баласы болған олардың үшеуі ұл әне әл қасим ибрахим және Абдулла ол сондай ақ жақсы және аттахир таза деп аталған еді пайғамбарымыздың төрт қызы болған олар фатима зайнаб руқайя және ункулсум пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаллам фатымадан басқа барлық балалары оның өмір барысында қайтыс болған фатима ол жан тапсырғаннан алты ай өткеннен кейін қайтыс болды пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам он екі әйелі болған олар хадижа айша сауда хафса Зайнаб, Хинт ум салама Зайнаб бин жахш Жуайра бин тәл харис сафия Ромла ум хабиба райхана бин зайд маймуна бин харис болған аллах тағала олардың барлығына разы болсын пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам анасы және емізген сүт аналары пайғамбарымыздың анасы әмина бин уа оны емізген сүт аналары суайба оның көкесі Абу ләхабтың азат еткен күңі және халима бин аби заб аллах оған разы болсын пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уасалам түсірілген бірінші аят

ол адамзатқа білмеген нәрселерін үйреткен пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам иман келтірген алғашқы адамдар еркектерден бұл абу бакір ас сыддық әйелдерден мүминдердің анасы хадижа бин хуайлид балалардан Али ибн абу талиб азат етілген құлдардан зайд ибн хариса ал құлдардан биләл ибн рабах аллах тағала олардың барлығына разы болсын пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам жасаған қажылықтарына келсек ол саллаллаху алейхи уассалам төрт кіші қажылық яғни умра жасады және олардың барлығы зул айында болған сондай ақ ол хижраның оныншы жылы бір рет қажылық жасады бұл қажылық қоштасу қажылығы деп аталады пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам мінез құлқы аллах тағала, шын мәнінде сен әлбетте ұлы мінезге иесің деген сондай ақ муминдердің анасы айша радай-аллаху анха оның мінез құлқы құран еді деген пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам баянын оқып білудің маңыздылығы қайым аллах оны рахыметсін былай деген егер пенденің екі дүниедегі бақыты аллаһ елшісінің басшылығына байланысты болса онда өзіне жақсылық құтылу және бақыт қалаған әр осының барлығын білмейтін адам секілді болмай оның ілесушілерінен болуды қалаған әрбір адам оның саллаллаху алейхи мен өмір өмірбаянын зерттеуге міндетті адамдар оның басшылығына байланысты білімі аз білімі көп және білімінен мақұрым қалғандар болып үш топқа бөлінеді ал мейірім тек аллахтың қолында ол оны қалаған пендесіне нәсіп етеді өйткені ол ұлы мейірім иесі әрі сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және оның сахабаларына аллах тағаланың игілігі мен сәлемі болсын дейміз ассаляуму алейкум, уа рахматуллахи уа баракатух